Кәшкенің өмір сүрген уақыты Қазақтың жетісу жеріне жоңғарлар жойқын шабуыл жасап, басып кірген кездері еді. Міне сол заманда әскери және саяси аренаға Дәулет ұлы Кәшке шығады. Ол өткен кемшіліктерден қорытынды шығарып, басқаруды қолға алады. Тарихқа терең үңілетін болсақ, Батыс Моңғолдың ойрат тайпалары 1520 жылдан бастап жетісу жеріне шапқыншылық жасап ене бастады. Бұл оқиғалар ара тұра аз ғана үзілістермен 1758 жылға дейін, яғни 2 ғасырдан астам уақытқа созылды. Екі елдің де барлық күш-қуатын жалмаған, экономикалық және рухани дамуын тежеп тікелей ұрыстарда 100 мыңдаған адамның қанын төгіп, халықтардың табиғи өсімін бір жолата шектеген 200 жылдық соғыс нәтижесінде ойрат жұрты ажал қақпасынан шықпай, жер бетінен мүлдем жоғалады. Кәшке батыр жастайынан аттың құлағында ойнайтын, батыл өжет, қайсар мінезді болып ері жетті. Кәшкенің әкесі Дәулет Аңырақай шайқасында атышулы батырлардың бірі болған, қызыл көз атанған. Сол әкесі Дәулет Кәшке ұлын аңға саят құрып, садақ атып, қолына қару алып, елін қорғауға ат салысқан, қол басқарған қас батыр болған. Әскер басы ретінде қол астындағылардың дәстүрлі әскери тәртіпті, талаптарды бұлжытпай орындауын қатаң бақылаған. Нақты жазба деректердің жоқтығына қарамастан, халқы қастерлеген Кәшке батыр осал адам болмағаны даусыз. Оны батыр деп босқа атамағаны шындық. Себебі халқымыз айрықша бір қасиетімен топ жарып, көзге түспеген адамды әспеттеп басына көтермеген. Батыр бабамыз Кәшке батыр Талдықорғаннан 40 шақырым Ақсу мен Молалы күре жолының Молалы жаққа жүретін жолдан 15 шақырым жерде жерленген. Совет заманында тұсында біздің ата-бабаларымызда көп емін еркін сөйлей алмадық. Олардың тарихын зерттеп, оны өнетуге шамамыз келмеді. Сондықтан мына егемендік алғалы біздің ата-бабаларымыздың солын зерттеп, жарлық жасап осы бүгінгі келген бетіміз осы мына Алматы облысы Лепсі күре жолының сол жағында жатқан Кәшкенің бейітіне келіп отырмыз. Кәшкенің негізгі несі осы егемендік алғаннан кейін барып, соны еске алып тексеріп, соны қай жерде жатқанын анығын біліп, бұрынғы түскен карталарға қарап, олар Кәшкенің басқа да есқожа аталары, есқожа Кәшкенің өзінің әкесі Дәулет, өнеген Наурызбай батыр, өнеген өзіміздің Кәшкенің немересі Саурықтың бейітін, біздің өзіміздің сол Кәшкенің батыр болып, қарадан шыққан қан болды деп есептейді. Бірақ та ол әлі тексеретін жағдайлар. Ел аузынан көп әңгімелер естіп атырмыз. Кәшке батырдың моласын іздегенде,
моласы картаға қарай Талдықорғаннан 52 шақырым жерден табылады. Карта бойынша Кәшке, Кашка деп жазған. Сол уақытта орыстар өзінің тілімен көрсететін. Кәшкенің зиратының қасында ескі моланың төмпешіктері бар. Осындай мәліметтер бойынша осы жердегі зират Кәшке батырдың мазары болуы мүмкін деген болжаммен қазба жұмыстары жүргізілді. Ал енді Кәшкенің көп батырлар жасағаны, өнеген елмен бірге араласып жүргендер ел аузында болмаса, бұрай тарихта ешқандай архивтер жоқ сияқты. Мүмкін кейбір жерлерде осы табылып та қалатын шығар. Бірақ та соның енді тек табылу үшін осы мына бейітін қазып жері жаңа Кәшкенің өзін біздің мақсатымыз сол келешек кейінгі ұрпақтарға Кәшкенің кім екенін соны айтып түсіндіріп біздің міндетіміз. Ғылыми негізде зерттеу үшін ескі карталардағы Кәшке бейіті деген атауы белгіленген жердің топографиясы мен топонимикасын анықтау, және де жер қойнауын тексеретін георадар аппаратымен бейіт қабірінде адам денесінің белгілері бар ма екен деген зерттеу, одан кейін адам сүйектері табылған жағдайда генеалогиялық ДНК сараптамасын жүргізіп, тікелей туыстығы бар ұрпақтарымен өзара салыстыру әдісімен анықтау көзделді. Сонымен 2017 жылы 7 қыркүйек айында археологиялық қазба жұмыстарының аяғында табылған Кәшке батырдың сүйектері Алматы қаласындағы Марғұлан атындағы археологиялық институтына жеткізілді. Мы, к сожалению, не имеем письменных источников. Өкінішке орай біздер жазбаша дерек сөздерді пайдалана алмаймыз. Сондықтан осы адамға сілтемелермен салыстыруға болатын мүмкіндік жоқ. Бірақ біз оны антропологиялық зерттеулер призмасы арқылы сол кездегі денесі үлкен адам ретінде сипаттай аламыз. Оның биіктігі 167 сантиметр болатын. Бұл сол уақытқа және осы аумаққа өте сай сипаттама. Бұл адам сол аяққа ақсаңдайтын зерттеп білдік. Яғни сол жақ аяғы сынған. Мүмкін ат үстінен құлау салдарынан. Сондай ақ бұл азаматтың алдында тұрған қарсыласынан соққы алып, мұрнының сынғанын анықтадық. Бұл жағдайдың қалай болғанын біз айта алмаймыз. Бірақ бұл факт кезінде орын алған. В лицо. То есть, ну, как это получилось, мы, к сожалению, не можем сказать, но данный факт имеет место. Кәшке ер жүрек, мұғым келген ықшам денелі, айтқанынан қайтпайтын ұзын бойлы, денесі Дәулет батыр әкесіне тартқан. Дәулет әкесі жастайынан аңшылыққа, аударыспаққа, көкпар тартуға баулыған. Ағалары Нұрабай, Мырзабек те денелі болған. Соған қарай Дәулет Кәшке баласынан көп үміт күткен. Кәшкенің батыр хан болатынан сенімі мол болған. Қалмақтар Жетісу халқын шапқыншылыққа ұшыратып, жер суын тартып алған. Осы шапқыншылықта Жетісу елдері жылдар бойы қолдан қолға көшіп, ол жердегі көп елдер мүжіліп, бордай тозады. 1751-1760 жылдары Жалайыр, Матай Найман басқа ұлы жүз елін басқарып, Кәшке батыр бас батырлармен бірге тізе қосып, қиын да күрделі шайқастарды бастан өткізеді. Тарихи деректерге сүйенер болсақ, Кәшке батыр сол кезеңдерде болған соғыстардың барлығына қатысқанын білеміз. Ресей мен шығыстағы Жоңғар империясының арасы күрт нашарлайды. Ұтымды сәтті қалт жібермеуді ойлаған Абылай, Қанжығалы Бөгенбай, Қаракерей Қабанбай, Шапырашты Наурызбай қазақтың басқа қас батырларын қалмаққа қарсы жорыққа жұмылдырады. Сол ұрыстарда Кәшке батырдың жасақтары жауға күйрете соққы береді. Ақсу, Сарқанд, Лепсі, Үйгентас, Алатаудың етегін бойлай жоңғарлар емін еркін жүріп, қазақтарға еш жиғызбай, малын, қыз келіншектерін тартып алып, ойына келген істеп қазақтардың мазасын алды. Осындай зорлық зомбылыққа шыдай алмаған қазақ батыры Кәшке елді біріктіріп, жоңғар қалмақтармен соғысудың әдісін ойластырды. Дәулет ұлы Кәшкенің есімі жалпақ жұртқа жақсы мәлім. Жасында ханның мың басы болып, кейіннен Түрген Есіктегі қан ордасында ел басқарып, билік жүргізген. Және де ол кісінің Ыстамбек Ақынбек атты екі баласы болған. Ыстамбектен Саурық батыр, Әйтей, Әбдіраман, Шідер, Жанай, Андас датқа туады.
Ақынбектен Тойшыбек, Сұраншы Батыр, Шынасыл, Тәйтелі, Жантелі және Қаратай тарайды. Кәшке Батырдың 9 құрсаулы 90 баулы туы Сұраншының үйінде сақталыпты. Кәшке Батыр қырғыз барымташыларына және Қоқан хандығына қарсы шабуыл жасап, оларға тойтарыс береді. Осы ұрыстарда Кәшке Батыр өзі басқарып, шапырашты елі Кәшке Батырды хан көтерген 1770 жылы былай барсаң Мырзабек, бәрі де өңшең қара көк. Арғы атасы Кәшке қарадан хан болған, қылған ісі Әбілпейіске таң болған, деп Жамбыл бабамыз жырлаған. Біз мына қазір Кәшке Батырдың немерелері Сауырық пен Сұраншы Батырдың кесенесінде тұрмыз. Осы кесене осы Сауырық пен Сұраншы Батырлардың ұрпақтарының арқасында осы үлкен кесенені орнатқан. Сұраншы Батырды Сауырық пен Сұраншы Батырды Сүйінбай атамыз, Сүйінбай бабамыз өз уақытында былай деп жырлаған. Ұрпағы Қарасайдың туған батыр, орнатқан дұшпанына заман ақыр, Сұраншы мен Сауырықты ерліктері күн санап талай елге тарап жатыр деп Сүйінбай бабамыз сол ақылым заманда айтып кеткен. Ал енді сол қарап Сұраншы мен Сауырықтың назында Жамбыл атамыз да сол жырлаған. Жамбыл Сұраншы мен Сауырықтың ерлігі бүткіл халыққа барлық елге жайылған деп. Және де айтар болсақ, кеңес одағында қабылданған Михаил Герасимовтың әдісі бойынша бас сүйегінің бетіндегі реконструкция жұмыстары жүргізілді. Соның арқасында бет әлпеті мен бейне түсі де қалпына келтірілді, нақты адамға ұқсап. Және біздің көріп отырғанымыз, бұл адамның сырт бейнесі қазіргі қазақтарға сай келеді. Әрине осы іс-шаралар тарих үшін өте маңызды. Өйткен ол заманда белгілі тарихи тұлғалардың суреттері болмаған, олардың графикалық бейнелері қалмаған, жазба деректер де жоқ. Болашақ ұрпақтар үшін олардың ата-бабаларының аңыз кейіпкерлері емес, нағыз тірі жанды адамдар болғанын білу өте маңызды. Олар бүгінгідей нақтылы өмір сүрді, зардап шекті, күресті. Также жили, страдали, боролись, как и в настоящее время. Қазақта батыр аз болмаған. Міне, Кәшке Батырдың замандастары Қаракерей Қабанбай, Қанжығалы Бөгенбай, Шапырашты Наурызбай, Сергелі Тілеуке, Бәсентейін Малайсары, Сатай Батыр, Бөлек Батыр, Райымбек Батыр, Жарылғап Батыр. Кәшке Батырдың мақсаты жерді, елді қорғау, келер ұрпаққа өмір сүру кеңістігін қалдыру. Ері, батыры жоқ ел жер бетінен құрып кетпек. Осындай қауіптен сақтап қалушы, бүгінгі біздің бар болуымызға, Қазақтың кең байтақ жерге ие болуына ересен ерлік жасаған Кәшке Батыр сияқты хас батырлар. Сондықтан жауды қырып жою тарихи қажеттілік болған жағдайда ғұмыр кешкен Кәшке Батыр сынды ерлердің ғұмыры анығында тым аянышты еді. Үнемі ат жалында, қауіп қатер ортасында Кәшкенің мақсаты туған елін жаудан азат ету, ұрпақ өсіру.